Бұқар жырауданы Самарханд ауылының тұрғындары дәргерлік амбулаторияға зәру. Қазір ескі үйлердің бірін медициналық мекеме ретінде пайдаланып отыр. Осыған байланысты бұл елді мекенде биыл жаңа ғимараттың құрылысы басталды. Жалпы ел бойынша ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында ең көп медициналық нысандар Қарағанды облысында салынуда. Самарқан таулында 1700-ден астам тұрғын бар. Елді мекендегі дәргерлік амбулатория осыдан бірнеше жыл бұрын өртеніп кеткен болатын. Ал қазір мына ескі үйде уақытша қызмет көрсетіледі. Дегенмен де кейбір дәргерлік көмекті жасауға мүмкіндік жоқ. Жұмангүл Әлкеева 26 жыл бойы осы ауылда мейірбике болып жұмыс істейді. Дәргер маманның жоқтығын білдірмей, ауыл тұрғындарына қолдан келгенше көмек көрсетіп жүр. Бірақ аядай үй таршылық етеді. Қажетті құрал жабдықтар да тапшы екенін айтады. Ана бұрынғы істеп отқан үлкен ғимаратымыздың төбесі жанып, уақытша осы амбулаторияда жұмыс істеп жатырмыз. Бұл жердің жағдайы бізге өзіміз шамамыз келгенше еңбек етіп жатырмыз. Мына жерде бізде акушерский кабинет, ар жақта бізде прививочный кабинет, балаларға прививка жасаймыз. Ауыл тұрғындары сырқаттанған жағдайда көбіне 100 шақырым жердегі аудан орталығына қатынайды. Сәби күтіп жүрген аналар мен қарттарға бұл қиындық тудырады. Жұртшылықтың қуанышына орай биыл жаңа емхана салына бастады. Қазір іргетасы құйылып, қабырғасы қаланған. Осы емханамыз өзімізге қызмет етсе, тезірек бітсе деп армандаймыз. Жаңағы ем-домның әр түрі болса дейміз. Жеке-жеке кабинеттер болса деп армандаймыз. Енді ескі емханамыз енді сонда да емделдік қой. Ол енді өзі 60 жылдан асқан сондай. Тар кабинеттері бәрі тар сондай болатынды. Жаңа дәргерлік амбулаторияның құрылысы қазан айында аяқталуы тиіс. Бұл жерде ауыл тұрғындары күндізгі стационарға қаралып физиотерапия және басқа да ем түрлерін қабылдай алады. Қазіргі таңда дәргерлік амбулаториямыздың іргетасы қаланып, қабырғасы көтерілді. Қазіргі таңда кәріз жүйесін ретке келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Электроқұрылғылары бәрі ғимаратқа тартылды. Осы құрылыс аяқталғаннан кейін барлық медициналық құрылғылармен жабдықталатын болады. Ауылымызға дипломмен жаңа қызметкерлер медициналық келеді деген үміттеміз. Жалпы облыс бойынша 92 ауылда медициналық нысан салынады. Бұл мақсатқа қазынадан 14 миллиард теңгеге жуық қаржы қарастырылған. Жаңа емдеу мекемелері ашылған соң жас мамандар жұмысқа қабылданады. Дариға Жұманова, бүлдірген Асығат, Сарыарқа телеарнасы.